Жапонияда 2011 жылы Фукусима апатынан кейін алғаш болып Сендай атом электр станциясының бірінші реакторы ертеңнен бастап іске қосылмақ. Энергоблок электр қуатын тамыздың 14-нен бастап өндіруге көшеді. Бұл туралы станцияның компания операторы Кюсюа Электрик Пауэр өкілдері мәлімдеп отыр. Жалпы реакторды қосуға компания былтыр рұқсат алған еді, алайда тұрғындар қарсылық білдіріп, энергоблок іске қосылмады. Қазірде жүздеген тұрғын атом электр станциясы алдында шерулетіп жатыр. Дегенмен үкімет толық тексерістен өткен реакторларды қатарға қосу арқылы елдің экономикалық жағдайын жақсартудан үмітті. Себебі қазір елде барлық 48 ядролық реактор 4 жыл бұрынғы зілзала мен цунамиден кейін жұмыс істемей тұр.